Қайырлы күн, тікелей эфирде жаңалықтар. Хабар арнасының тілшілері әзірлеген ақпаратпен таныс болыңыздар. Студияда Лаура Қуанышқызы, сурд аудармада Жанбота Сәрсенбаева. Жыл басынан бері елімізде 250 мыңнан астам көп балалы отбасына атаулы әлеуметтік көмек берілді. Бұл туралы Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі Біржан Нұрымбетов айтты. Мемлекеттік жәрдемақы отбасының табысына қарамастан сараланған мөлшерде төленетін болады. Биыл Маңғыстау облысында 22 мыңнан астам азаматқа жаңа форматтағы атаулы әлеуметтік көмек төленеді. Ал 13 мың баланы кепілдендірілген әлеуметтік топтамамен қамту жоспарланып отыр. Бұл мақсатта республикалық және жергілікті қазынадан 4 миллиард теңгеге жуық қаржы бөлінді. Жан басына шаққандағы орташа айлық табысы 10 мың теңгені құрайтын отбасының әр мүшесіне айына 15592 теңге әлеуметтік көмек тиісті. Егер жанұяда 5 адам болған жағдайда айына 78 мың теңгеге жуық атаулы әлеуметтік көмек тағайындалады. Биылғы ақшалай жәрдемнің тағы бір ерекшелігі аз қамтылған отбасы балаларына кепілдендірілген әлеуметтік топтама қарастырылған. Биылғы жылы кепілдендірілген әлеуметтік топтамамен қамтамасыз етуге 329 миллион теңге көзделген. Кепілдендірілген әлеуметтік топтаманы сауда объектілерінен, яғни супермаркеттерден тікелей сатып алу Каспи әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы арқылы жүргізіледі. Бұл кепілдендірілген топтаманы дер кезінде балаларға жеткізуге мүмкіндік туғызады деп білеміз. Біздің облыс бойынша кепілдендірілген әлеуметтік топтаманы сатып алуға жататын 36 сауда объектісінің тізімі үкімет қаулысына енгізу үшін ұсынылды. Біз атаулы әлеуметтік көмек осы 2019 желтоқсан айына дейін берілді. Мен алып келдім. Бізге өте көмек болды. Үйде отырғасын бала күтімімен. Енді осы 2019 декабрінде тоқтатылды ғой. Енді кешесудің 2019 айында бізге ескертті осы мекемеден. Қаңтар айында келіңіздер, осы заңға өзгертулер енгізіледі. Қандай құжаттар керек болады, өзгертулер болады, соны біліп кетіңіздер. Мен соған келдім, құжаттар тапсырдым. Атаулы әлеуметтік көмектің арқасында кәсіп бастаған ақтөбеліктер көпке үлгі. Мәселен, Қобда ауданында тұратын Темірхан Танкеев мемлекеттің қолдау шараларын ұтымды пайдаланып, қой өсіруді қолға алды. Жергілікті билік мұндай азаматтарға көмектесуге дайын. Темірхан Танкеевтің қорасында қойлардың пайда болғанына көп бола қойған жоқ. Бірақ бұл ұсақ малдар қарызға немесе өзгеден сұрап алынған емес. Көрсетілген мемлекеттік қолдауды тиімді ұқсатудың арқасында келді. Отбасындағы үш балаға атаулы әлеуметтік көмек тағайындалса, өзі кәсіпкерлік негіздерін тегін меңгеріп алған. Кейін бизнес жобасын сәтті қорғап, қайтарымсыз грантқа 25 бас қой алды. Сөйтіп, біраз жыл жұмысшы жүрген Темірхан өз-өзін еңбекпен қамтып отыр. Грант алып, қой алдым, сиыр алдым. Жайлап шаруашылығын бастап отырмын. Тағыда көбейткім келесі мал шаруашылығын, басымыз жас болғасын. Болашақ ойым бұл мынандай аудан басында мынандай қылып ұстап отырғым келмейді. Ауыл жаққа көшіп, үлкейтіп, оны жер алып, осы іс жалғастырғым келеді. Былтыр аудан бойынша 284 отбасына атаулы көмек тағайындалып, 154 миллион теңге төленген. Бұл қолдау түрінен өзге жанұяның жұмыссыз жүрген мүшелерін еңбекпен қамту және кәсіпке баулу шаралары атқарылды. Бүгінде бастау жобасы арқылы білім алып, іс бастаған ондаған отбасы бар. Ал қазір атаулы әлеуметтік көмектің жаңа ережесі кеңінен насихатталуда. Барлық түсіндірме жұмыстары жүргізілді бүкіл елді мекендерде. Халыққа түсіндірдік. Бірақ кедейшілік шегінің жаңа орташа табысы өзгергенмен кепілдірілген әлеуметтік көмек тағайындаймыз. Мына бір жастан алты жасқа дейін балаларға кепілдірілген әлеуметтік көмек. Ол мына жаңағы азық түлік пен сосын жаңағы міндетті гигиеналық құралдармен қамтамасыз етеміз. Тұрмысы төмен отбасыларды кедейшілік шегінен шығару басты міндет дейді аудандық әкімдік қызметкерлері. Сондықтан да бұл тұрғыда нақты істер жалғаса бермек. Әнуарбек Мырзатайұлы, Болат Молдағалиев, Ақтөбе облысы. Ақмола облысының Степногорск қаласында соңғы жылдары қараусыз қалған 5 бірдей көп қабатты үй қалыпқа келтірілді. Оларда бас аяғы 500-ден астам пәтер бар. Баспаналарды жөндеуге жарты миллиард теңгеге жуық қаржы жұмсалған. Олардың біреуі кезекте тұрғандарға беріліпті, ал қалғандарының қожайындары бар дейді жергілікті билік өкілдері. Қаңырап бос тұрған тағы бірнеше үй алдағы жылдары жөнделмек. Сондай-ақ қазір қалада әрқайсысы 45 пәтерлі екі бірдей көп қабатты үйдің құрылысы жүріп жатыр. 1600-ден астам адам пәтер кезегінде тұр.
Сразу хотел бы сказать, бірден айта кетуім керек, біз қалыпқа келтірген үйлерді мемлекет меншігіне алып кезекте тұрғандарға бере алмаймыз. Себебі олар қараусыз қалды дегенмен құжат бойынша иелері бар. Жөндеуге кеткен қаржыны да сол қожайындарынан өтеп аламыз. Жалпы биыл 86 жер үйдің құрылысын бастаймыз. Қазір инвестор іздестіріп жатырмыз. Міне солар кезекте тұрғандарға ипотекаға беріледі. Алдағы бірнеше жылда Шығыс Қазақстан облысында 116 ауылға мемлекет тарапынан қолдау көрсетіледі. Аудан орталығы мәртебесі бар елді мекендерге ауыз су құбыры тартылады. Әрі мәдениет үйлері мен жолдары жөнделеді. Аймақта 2019 жылы инфрақұрылым бағытында 3,5 миллиард теңгеге сай 8 жоба қолға алынған. Сондай-ақ болашағы бұлыңғыр ауылдарды ірі елді мекендерге қосу жұмысы да жалғаспақ. Ал шекаралық аудандарды дамытуға бөлінетін қаржы туризмді жақсартуға жұмсалады. Мәселен, 2019 жылы біз Күршім, Глубокий, Үржар және Көкпекті аудандарындағы 18 ауылды дамыту үшін 8 жобаны қолға алдық. Бүгінде бұл ауылдардың жолдары орташа жөндеуден өтті. Қазір бірнеше спорт кешені мен бір мәдениет үйі салынып жатыр. Жахан жаңалықтарына тоқталсам, Иранда украиналық ұшақтың апатына байланысты үкіметке қарсы шерулер өтіп жатыр. Наразылық акциялары Тегеран мен өзге де қалаларда ұйымдастырылды. Көшеге шыққандардың дені студенттер, олар үкіметтің отставкаға кетіп, ұшақ апатына қатысты лауазымды тұлғаларды қызметінен босатуды талап етті. Азади алаңдағы наразылық шарасының соңы қақтығыстарға ұласқан. Жапа шеккендер туралы мәлімет жоқ. Айта кетейін, Иранда үкіметке қарсы шерулер сенбі күні ел билігі Украинаның жолаушылар ұшағын қателесіп атып түсірген мойындағаннан соң басталды. Ал Австралияда 42 айында басталған орман өрті дес берер емес. Қызыл жалынды сөндіруге жүздеген волонтер атсалысуда. Олардың арасында шетелдіктер де бар. Алайда ауа райының қолайсыздығынан өрт ошақтарын сөндіру әзірге мүмкін болмай тұр. Жалпы қазір Австралияның 8 штатының 7-ін өрт жайлаған. Соңғы мәліметке қарағанда 30-ға жуық адам көз жұмды. Қырылып қалған аң құстың саны 1 миллиардтан асады. Тілсіз жау 10 миллион гектардай аумақты шарпыған. Ал орман өртінің түтіні Жаңа Зеландияға тіпті оңтүстік Америкаға дейін жеткен. Билік зардап шеккен елді мекендерді қалпына келтіру үшін 1 миллиард 400 миллион доллар бөлетінін айтты. Алайда сарапшылардың есептеуінше материалдық шығын 3 миллиард доллардан асады. Филиппинде Тааль жанартауы оянып, айналасына күл шашып жатыр. Жергілікті билік Бат-Ангас провинциясындағы тұрғындарды шұғыл көшіре бастады. Мамандардың айтуынша, эвакуациялау жұмыстары бірден үш қалада жүргізіледі. Қазір Филиппиннің жанартау тану және сейсмология институты апатты аймақты жіті бақылап отыр. Өңірде қауіптің үшінші деңгейі жарияланды. Ел жаңалықтарына оралсам. Ұлы Абайдың ілімдерін танып, білуді өзімізден бастауымыз керек. Сондықтан ақынның әдеби мұраларын жоғары оқу орындары мен мектептердің оқу бағдарламасына енгізу қажет дейді. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевтың Абай және 21-ші ғасырдағы Қазақстан атты мақаласына қатысты өз ойларымен бөліскен қостанайлық зиялы қауым өкілдері. Абайды тану арқылы ол адам өзі толық адам концепциясын меңгереді. Сондықтан да жоғарғы оқу орындарында, тіпті арнаулы орта оқу орындарында, барлықтарында Абай курсын, Абай тану курсын оқыту керек. Және бүкіл көшелерде, бүкіл жаңағы мемлекеттік жаңағы орындарда, мекемелерде ұлы қағидаларын жазып қойса, міне нағыз кәдімгі өмірдегін алынған кез келген сұрақтарға жауап алар еді деп ойлаймын. Ақыл ойдың алыбы саналатын Абай әлемі тек қазақтың ғана емес, бүкіл адамзаттың асыл қазынасы. Ол руханиятының алтын көмбесі, қараңғыда адамзатты адастырмас шамшырағы. Осы тұрғыдан алғанда президент өз мақаласында бірнеше мәселені орынды көтерген. Ол Абай тануды жалғастыра беру, таныған сайын тереңдей түсу. Ұлы ойшылдың идеяларын оқып қана қоймай, оны жүзеге асыру және адамзатқа ортақ мәселелерді қозғаған тұлғаның шығармаларын әлемдік деңгейде насихаттау. Осы тұрғыдан алғанда президенттің Абай арқылы қазақты танытуды үндеуі мақаласының басты арқауы. Бұл Түркістандағы Қожа Ахмет Яссауи атындағы халықаралық қазақ-түрік университетінің проректоры Қамалбек Беркімбаевтың пікірі.
Абай әр уақытта осы қазақтың ғылымға, ілімге, білімге терең бойырса, әлемге танытатындай бір үлкен қоғамдағы белді мүшесі болса деген ойларды айтады. Біздің президенттің мақаласы өскелең ұрпақтарға осы Абай арқылы қазақтың әлемге танытуына үлкен мүмкіншілік береді. Бұл енді мақала қазір әлемдік деңгейде, түркі дүниесінде өте қатты қазір пікірлер айтылып жатыр. Біз қазақты айтқан кезде біздің қазақта бұл Абай арқылы, Абайдың өлеңдері арқылы әлем бізді танытатындай деңгейде болуымыз керек. Қарағанда облысында Сарыарқа саңлағы атты жастардың пікірсайыс турнирі басталды. Дебаттық турнир ақын және ағартушы Абай Құнанбаевтың 175 жылдығына арналған. Жоба облыстың барлық қалалық және ауылдық білім беру ұйымдарында бір уақытта бастау алды. Турнир аясында рухани адамгершілігі жоғары ұлтжанды ұрпақ тәрбиелеу көзделген. Бұл дебат ойындары әр баланың өзінің ойын еркін жеткізуге бізге көмегін тигізеді. Мен үздік спикер болдым. Жалпы мен кейсімде Абай атамыздың әрбір адамның жүрегінде иманы болу керек және де әр адам әмбибап болған жөн. Бүкіл кәсіпті бірге алып жүре алу керек. Адамның қолынан келмейтін нәрсе жоқ. Әр адам істеймін деген нәрсесін, көздеген нәрсесін істей алады. Сол себепті Абай атамыздың осы сөзін негізге ала отырып, мен өз кейсімді құрастырдым. Елімізде мектепке дейінгі мекеме тапшылығын жою мәселесі мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында оң шешіліп келеді. Бір ғана Орал қаласында бүгінде 58 жеке балабақшада 4000-ға жуық балдырған мемлекеттік тапсырыс бойынша тәрбиеленуде. Әр бүлдіршін үшін ай сайын бөбекжай иесіне 29 000 теңге төленеді. Осы істің тиімділігіне көз жеткізген кәсіпкерлердің құлшынғаны сонша, тіпті бүгінде ресторандарды жауып, орнына балабақшалар ашып жатыр. Орал өңірінен әріптесім Ерденбек Жылқайдарұлы әңгімелейді. Тұрғын үй құрылысы қарқын алғалы қаланың солтүстік шығыс бөлігі адам танымастай өзгерді. Жаңа шағын аудандарда халық тығыз қоныстанған. Сол себепті де мұнда балабақша тапшылығы айқын сезіледі. Есесіне аяқ басқан сайын кафе тойханаларға тап боласың. Алайда қаптаған көңіл көтеру орындарынан түсері пайда соңғы кезде азая бастаған сыңайлы. Бұрын мына жақ бос тұрды ғой. Мен мейрамхана салған кезде көңіл көтеру орындары бұл ауданда болмады. Қазір қаптап кетті. Осы жерде қанша үй бар, ал балабақша жоқ. Сондықтан бөбекжай ашам дегендерге ғимаратты жалға беріп жатырмын. Енді мейрамхана емес, бұл жерде балабақша болады. Мектепке дейінгі мекеме бір ай бұрын ашылыпты. Қазір мұнда 70 балдырған бар. Оларға барлық жағдай жасалған. Бұрынғы сауны тұзды шахтыға айналса, бильярд залының орнына сауықтыру бөлмесі орналасқан. Әр баланың ата-анасы 40 000 теңге төлейді. Мемлекеттік тапсырысқа қол жеткізген соң баға 12 000 теңгеге түспек. Ресторан ғимаратын жалғалған кәсіпкер Мұрат Қуанышқалиев бұл 5-ші балабақшасы екенін айтады. Тойхананы қайта жабдықтап, жиһаз сатып алу үшін ол 20 миллион теңге жұмсапты. Мемлекеттің қолдауы арқасында қаржының қайтарымы боларына сенеді. Давно мечтали, как бы открыть большой детский сад. Үлкен балабақша ашу арманым болатын. Сондықтан тәуекелге барып несие алдық. Жалақыға, ғимаратты жалдауға төлейміз. Коммуналдық қызмет тағы бар. Егер мемлекет тарапынан жан басына қаржыландыру болмаса, ата-аналарға ауыртпалық түсіреді. Онда әр балаға ата-ана кем дегенде 50 000 теңге төлереді. Әрбір балаға мемлекеттік тапсырыс бойынша бюджеттен 29 000 теңге бөлінеді. Бұдан бөлек ата-ананың төлейтіні тағы бар. Нәтижесінде балабақша ашу тиімді бизнес көзіне айналғандай. Егер 2 жыл бұрын Оралда 23 балабақша болса, бүгінде мектепке дейінгі жеке мекемелердің саны 60-қа жуықтапты. Жеке балабақшалардың саны жылдан жылға өсіп келе жатыр. Осы 2020 жылға тағы да 5 кәсіпкер бізге өтініш білдіріп жатыр. Соңғы жылдар біздер деген қаланың әкімі қаулысымен жеке де мемлекеттік те балабақшаларда ата-аналардың төлемақысын бірдей 12 000 теңге көлемінде жасадық. Күні бүгін шаһарда 58 жеке балабақшада 3800-дей бөбек болса, 20 мемлекеттік балабақшада 15 мыңдай балдырған тәрбиеленеді. Ал 3 жастан 6 жасқа дейінгі балаларды қамту көрсеткіші 100%-ке жетіп отыр. Батыс Қазақстан облысынан Ерденбек Жылқайдарұлы, Болат Жарлығасов. Қымбатты көрермен, әзірге айтарым осы. Ауа райы болжамынан кейін орыс тіліндегі жаңалықтарымыз эфирде, көріңіздер.